армысыздар құрметті көрермен, менің есімім Алтынай. Мен Қазақстан қор биржасының маманы болып табыламын. Бүгін мен сіздерді фьючерстермен таныстырып өтемін. Ал кеттік. Фьючерстерге қатысты негізгі ұғымдар. Жалпы қаржы нарығының, қаржы құралдарының ішінде фьючерстер түсінуге қиындау құралдардың бірі табылады. Бірақ та бүгін біздер қарапайым тілмен түсіндіруге тырысамыз. Фьючерс дегеніміз не? Жалпы фьючерс дегеніміз ол келісім шарт. Қарапайым өмірде, күнделікті өмірде біз әрдайым келісім шартқа тұрамыз. Ол келісім шарттың негізінде базалық актив болады. Базалық актив негізінде, мысалға, пәтер, машина, егер сіз ақылы қызмет көрсетсеңіз, ақылы қызмет болуы мүмкін, сол сияқты басқа заттар базалық активі болуы мүмкін келісім шарттың. Сол сияқты фьючерстерде. Фьючерстер келісім шарт болғандықтан оның базалық активі болады. Базалық активтің түр түрі келеді. Әлемдік тәжірибеде ол ақша нарығының фьючерстері, бағалы қағаздар нарығының фьючерстері, тауар нарығының фьючерстері. Сұранысқа ең жоғары фьючерстердің бірі ол ақша нарығының фьючерстері, яғни өзіңіз біліп тұрғандай, теңге доллар, теңге рубль, теңге евро болып келеді. Бұнымен фьючерс дегеніміз ол келісім шарт, яғни белгілі бір күні, белгілі бір бағамен базалық активті сатуға немесе сатып алуға келісілген, ұйымдастырылған нарықта саудаланатын стандартталған келісім шарт. Яғни біз фьючерсті тек қана биржа арқылы сатып ала аламыз. Тағы биржа бізде Қазақстан қор биржасы фьючерстерге сауда-саттық жасауға мүмкіндік береді. Қазақстан қор биржасында тек есеп айырысу фьючерстері саудаланады. Ол жайында мен сіздерге қазір түсіндіріп өтемін. Себебі фьючерстер екіге бөлінеді. Фьючерстердің екі түрін қарастырсақ, біріншісі ол жеткізілімді фьючерстер. Жеткізілімді фьючерс дегеніміз өзінің аты айтып тұрғандай, базалық активті тараптар бір-біріне жеткізу керек. Ал есеп айырысу фьючерсі дегеніміз, тараптар фьючерсті сатып алған, сатуға келіскен тараптар бір-бірімен тек есеп айырысу арқылы өздерінің жауапкершілігін жабады. Қазақстан қор биржасында жоғарыда айтып өткенімде тек есеп айырысу фьючерстері саудаланады. Фьючерстер жайлы тағы не білуіміз керек? Фьючерстер нарығында көптеген мүмкіндіктер бар. Соның бірі леверидж әсері. Яғни сіз леверидж әсерін қолдану арқылы шотыңызда бар сомадан жоғары сомаға мәміле жасай аласыз. Ол орысша айтқанда кредитный плечо деп те айтылады. Леверидж әсерін қолдану арқылы сіз өзіңіздің болжамдап отырған кірісіңізді екі есе едәуір түрде көтере аласыз. Леверидж әсерімен қоса фьючерстер нарығында маржин колл деген мағына бар. Маржин колл ол егерде сіздің фьючерстер нарығында ойлаған бағаңызда жоғары болып, сіздің шотыңыздағы ақша сомасы жетпеген жағдайда сізде маржин колл болуы мүмкін. Ол қалай болады? Мысалға, фьючерстер нарығы сізге леверидж әсерін қолдануға мүмкіндік бергендіктен, сіздер фьючерстік позицияны ашқан кезде фьючерс құнының толық құнын төлемейсіз, тек кепілдікке қоятын пайызын төлесеңіз жеткілікті. Кепілдік сомасы биржада әртүрлі болады. Ол жаңағы фьючерстің түріне де байланысты, базалық активтің түріне байланысты және фьючерстің мерзіміне де байланысты болуы мүмкін. Мысалға, сіз айталық фьючерстік позиция 15 мың тұратын акцияның фьючерсін сатып алдыңыз. Сіз сол 15 мыңды төлемейсіз, тек 15 мыңның мысалға 10% 1500 теңгені ғана төлейсіз. Ол сіздің 1500 теңге кепілдік құны болып есептелінеді. Кепілдік құны сіз позицияны ашқан кезде бұғатталады, позицияны жапқан кезде ашылады.
кепілдік құны биржамен күнделікті есептелініп отырады және күнделікті оның бағасы өзгеріп тұрады. Кепілдік сомасының өзгеруі фьючерстің бағасының өзгеруіне байланысты. Егер де мысалға сіз алған фьючерстік позицияңыз 15 мың теңгеден 16 мың теңгеге жоғарылап кетсе бағасы, ал егер де сіздің шотыңыздағы ақша 1,5 теңгеден басқа ақша жоқ болған жағдайда сіздің шотыңыз бойынша маржин кол болады. Яғни брокер сізден маржин колдың жаңағы 1500 теңге мен 1600 теңгенің айырмашылығында 100 теңгені жабуға талап етеді. Егер де сіз сол талапты орындамаған болсаңыз, брокер сіздің позицияңызды шығынмен жабады. Сондықтан позиция ашқан кезде шотыңызда біршама артықтау ақша болған дұрыс. Ары қарай, фьючерстер нарығының артықшылығының бірі, ол нарық бағасы қайда қарай жүрмесе де, сізде соған қарай позиция ашу мүмкіндігі бар. Ол қалай? Сіз қазіргі таңда нарық бағалары құлдырауда немесе өркендеуде деп есептейсіз әр фьючерстік базалық активке байланысты. Сондықтан сіз егер де үмітіңіз болса, болжамыңыз бойынша белгілі бір компанияның акциялары тым жоғары бағаланып жатыр және болашақта олар түсу керек деген болжам және анализіңіз болса, сіз соған байланысты қысқа позиция ашсаңыз болады. Фьючерстер нарығында екі позиция алуға мүмкіндік бар, қысқа және ұзын. Ол сізге өте үлкен мүмкіндік береді. Яғни нарықтық баға қайда жылжымаса да, сіз соған қарай өзіңіздің болжамыңызға қарай позиция ашсаңыз болады. Нарық өркендесін, құлдырасын, бәрібір сіз өзіңіздің позицияңызды соған қарай аша аласыз. Яғни қысқа позиция дегеніміз, және де оны шорт позиция деп те атайды. Кейбір жағдайда қысқа позиция, сіз егер де базалық активті сатып жіберсеңіз, сіз яғни қысқа позиция ашасыз. Ал ұзын позиция дегеніміз, сіз фьючерстік активті сатып аласыз. Мысалға, қазіргі таңда белгілі бір компанияның акциялары тым жоғары саудаланып жатыр және болашақта ол акциялар төмендейді деген сізде болжам бар. Сондықтан сіз осы акциялар бойынша қысқа позицияны ашасыз, яғни сіз сол фьючерстік келісімшартты сатып жібересіз. Үмітпен болашақта соны сол фьючерстік позицияны қайтадан төмендеген бағамен сатып алу үмітімен қысқа позицияны ашып тұрсыз. Яғни сіз нарықтық бағаның құлдырау жағдайында кіріс ала аласыз. Егер де сіз ұзын позиция ашқыңыз келсе, сіздің болжамыңыз бойынша мысалға фьючерстік келісімшарт доллар теңге бойынша сіз есептейсіз, теңге болашақта жоғарылайды деп. Сондықтан сіз жаңағы фьючерстік позицияны сатып аласыз. Егер де сіздің болжамыңыз дұрыс болған жағдайда, сіз оны кері позиция ашу арқылы жабып кіріс аласыз. Фьючерстік нарықта кімдер жұмыс істейді? Кім фьючерстерді пайдаланады? Фьючерстер ол өте хеджерлеуге ыңғайлы құралдардың бірі, сондықтан фьючерстермен ең бірінші кәсіби компаниялар жұмыс істейді. Банктер, брокерлер және портфельдік ұйымдастырушылар сауда саттық жасайды. Екіншіден, бұл қарапайым инвесторлар сауда саттық жасай алады. Үшінші, ол шетелге сауда саттықпен айналысатын компаниялар өздерінің транзакцияларын хеджерлеу мақсатында қолданады. Осы жерде айтып өткім келіп тұр, көптеген сұрақтар қойылады бізге, қарапайым адамдарға фьючерстермен сауда саттық жасауға бола ма деген. Әрине болады, фьючерстермен әрбір
қарапайым инвестор сауда-саттық жасай алады. Ал құрметті көрермен, біздер сіздермен екінші блокеде жетіп қалдық фьючерстерінің параметрлері. Фьючерстерінің параметрлерін қарастырып өтсек, айтып өткенімдей, фьючерс ол стандартталған келісім шарт. Яғни оның стандартын биржа қояды. Биржа фьючерсті сауда-саттыққа жіберер алдында фьючерсті келісім шарттың бүкіл шарттарын және талаптарын спецификация арқылы құжаттайды. Ол құжатты сіздер қаржы құралдарының тізімін, фьючерстердің спецификациясын Қазақстан қор биржасының сайтынан көре аласыз. Яғни спецификациядан сіз не оқисыз? Не көре аласыз? Фьючерстің базалық активі, оның түрі, саны, мөлшері, ақша өлшемі, және де егер де тараптар бір-бірінің алдында жауапкершіліктерін, талаптарын орындамаған жағдайда қандай санкциялар қолданады. Осының бәрі біздің спецификацияда көрсетіледі. Қазақстан қор биржасында жоғарыда айтып өткенде тек есеп айырысу фьючерстері саудаланады. Фьючерстердің айналым мерзімі 90-дық болып келеді. Яғни жылына 4 фьючерс ашылады. Бір базалық активте бірнеше мерзім болуы мүмкін. Мысалға, фьючерс Қазақстан Халық банкінің фьючерсінде 4 мерзімдік фьючерс болуы мүмкін. Ол яғни 1-ші 90, 2-ші 3-ші 4-ші 90. Қазіргі таңда егер де бізде наурыз айы болса, сіз 4-ші 90-ға да фьючерстік позицияны аша аласыз. Фьючерстердің экспирация күні бар. Экспирация күні дегеніміз, яғни фьючерстің орындалатын күні. Егер де сіз позицияңызды кері позиция ашу арқылы жаппасаңыз, биржа сізді өзі есеп айырысу арқылы сіздің позицияңызды экспирация күні жабады. Әрине, сіз ол экспирацияны күтпей-ақ кері позиция ашу арқылы жапсаңыз да болады. Экспирация күнін күтсеңіз де болады. Экспирация күні биржа сол күні есептелген есеп айырысу арқылы фьючерстің соңғы бағасымен сізді есептейді. Биржамызда біздің тек есеп айырысу фьючерстары саудаланғандықтан сіздің пайдаңыз немесе шығыныңыз вариациялық маржа арқылы білінеді. Вариациялық маржа дегеніміз жоғарыда түсіндіріп өткенімдей сатып алған және сату немесе сатып алу және сату арқылы есеп айырысу арқылы жүргізілетін кіріс пен шығыстың саналуы. Вариациялық маржаны биржа күнделікті есептейді және оның бағасы фьючерстің бағасына тең келеді. Қазіргі таңда мен сіздерге біздің Қазақстан қор биржасында қандай фьючерстер саудаланатынын айтып өткім келеді. Қазақстан қор биржасында қаржы нарығының бағамына байланысты екі фьючерс бар. Ол теңге доллар, теңге рубль саудаланады. Және бағалы қағаздар нарығының екі фьючерсі, ол Қазақстан банкінің фьючерстері және Қазатомөнеркәсіп акцияларының фьючерстері саудаланады. Және де фьючерстер нарығында ең сұранысқа жоғары танымал ол индекстер фьючерсі. Қазақстан қор биржасының өзінің индексі бар. Өзіңіз білетініңіздей, ол индекске біздің 9 акция кіреді. Яғни сіз сол фьючерсті сатып алу арқылы 9 акцияның 9 акцияға инвестиция жасаумен тең болып келеді. Сонымен Қазақстан қор биржасының индексінің фьючерсі де бізде саудаланады. Өзіңіздің алдыңызда көрсетіліп тұрғандай бұл таблицада жаңағы фьючерстердің коды, базалық активі, лот, яғни бір фьючерстік контрактта қанша лот болып келеді. Егер де ақша нарығының фьючерстерін қарастырсақ, ол жерде 1000 доллар және 1000 рубль бір лот. Егер де индекстер фьючерсін қарасақ, бір тармақ, яғни бір пункт, көп жерде пункт деп жазылады, қазақша бір тармақ. Және Қазақстан Халық банкінің бір фьючерсі, ол бізде 100 дана, яғни 100 штук болып келеді.
қазатомөнеркәсіп компаниясының бір акциясы бір дана, яғни бір ғана штук болып келеді. Және де бізде мында көрсетілген, егер де сіз фьючерстік позицияны ашсаңыз, сіздің фьючерстік позицияңыз теңгемен есептелінеді. Және өзгеру бағамы, өзгеру бағасы 0,01 теңгені құрайды. Яғни ол біздің стандартталған шарт. Осы және де тағы басқа шарттар спецификацияда көрсетіледі. Қазір көбісіңіздің сұрағыңыз бір шар, қалай Қазақстан қор биржасына фьючерстеріне сауда-саттық жасауға болады. Сізге фьючерстеріне сауда-саттық жасау үшін тек қана үш қадам жасау керек. Біріншіден ол сізге брокер таңдау қажет. Брокерлер тізімі біздің сайтта көрсетілген. Екінші, сізге шот ашу керек. Брокер сізге фьючерстер нарығында шот ашады. Үшінші, сол шотыңызды ақшамен толтыру керек. Тағы да ата айтып өтетін жағдай, әрдайым біз оны айтамыз. Біздер Қазақстан қор биржасы сіздердің тарапынан брокерлік компаниялардың лицензиясын біздің сайт арқылы және басқа да мемлекеттік сайттар арқылы лицензиясын тексеруіңізді сұраймыз. Бүкіл лицензиясы бар және Қазақстан қор биржасында аккредитациясы бар, біздің Қазақстан қор биржасының мүшесі болып табылатын брокерлар тізімі біздің сайтта көрсетілген. Қазір біздер практикалық мысалдарға өтеміз. Сол практикалық мысалдарда жоғарыда айтылған теорияның бәрін қамтуға тырысамын. Егер де сұрақтарыңыз болған жағдайда осы вебинардың соңында менің контактілерім бар. Сол контактілер бойынша маған жазсаңыз, немесе қоңырау шалсаңыз болады. Кеттік практикалық мысал. Фьючерстер нарығының артықшылықтарының бірі, нарық бағасы қайда жылжымаса да сол бағытта сіз позиция ашсаңыз болады деген деп айтып өткен едім. Осы жерде ол нақты көрсетілген. Мысал ретінде біз қазатомөнеркәсіп акцияларының фьючерсін алдық. Екі инвестор, яғни бір инвестордың болжамы бойынша бұл акциялар жақын арада түседі, яғни бағасы тым жоғары саудаланып тұр деп есептейді. Екінші инвестор керісінше бұл акциялардың құны аздау және бұл болашақта жақсы есеппен есептелгендікке өткен жылғы жақсы табыстарына байланысты акция бағалары көтеріледі деп үміттенеді. Сондықтан екі инвестор екі жақтан позициясын ашады. Ол позицияны ашқан кездегі фьючерстің құны 11.825 теңгені құрайды. 11.825 51 тиын. Бұл фьючерсті контракттың экспирация құны 21 шілде, ал позиция ашқан күні екі жақтың 8 шілде болып келеді. Яғни бірінші инвестор бізде қысқа позицияны ашады, яғни ол қазір жоғарғы бағамен сатып, кейін оны төмен бағамен сатып алғысы келіп тұр. Екінші инвестор бізде ұзын позицияны ашты. Ол яғни қазіргі баға төмен, болашақта оның бағасы жоғарылайды, сондықтан өзінің позициясын жоғарғы бағамен жабу арқылы пайда көрем деп отыр. Егер де қазір мен мына жерде өзімді жіберейін, таблица толығымен көрінсін сіздерге. Біз мында бірінші инвестордың жаңағы қысқа позиция ашқан инвестордың шотын талқылайық. Яғни айтып өткенінде 8 шілдеде ол 3500 теңгеге кешіріңіздер. 8 шілдеде оның позициясы 11.825 теңгеге ашылды. Жоғарыда айтып өткенімдей, фьючерстік позицияның толық құнын төлеу қажет емес. Яғни инвестор өзінің қалтасынан тек 3500 теңгені төледі. Ол кепілдік сомасы деп аталады. Кепілдік сомасы жоғарыда айтқанымдай күнделікті есептелінеді. Сондықтан назарларыңызды мен сіздердің 5-ші
графаға аударғым келіп тұр. Яғни 8 шілдеден кейін 11 шілдеде бастапқы маржа, яғни кепілдік сомасы 3120 теңгеге өзгереді. Егер де одың жоғарғы жағын қарасаңыз, 8 шілде кешкісін қамтамасыз ету сомасы, яғни бастапқы маржа 3100 теңгеге, 104 теңгеге өзгеріп тұр. Яғни бұл неліктен өзгереді? Бастапқы маржа, яғни кепілдік сомасының өзгеру себебі ол фьючерстік позицияның құнының өзгеруіне байланысты. Яғни фьючерстік позиция құны 11825 теңгеден 11498 теңгеге төмендеді, одан кейін 11555 теңге болды. Сондықтан бастапқы сома қамтамасыз ету сомасы да өзгерді. Яғни биржа бастапқы маржа құнын және қамтамасыз ол да ол оны біз және кепілдік сомасы деп те атаймыз. Кепілдік сомасын күнделікті есептеп отырады. Алайда бұл жерде біз позиция бізде шығында ма әлде кірісте ма білу үшін біздер яғни маржин колл графасына қарасақ болады. Маржин колл мында бірінші инвестор, қысқа позиция ашқан инвесторде 2 рет болып тұр, көріп тұрғаныңыздай. Бірінші рет ол 387 теңге төледі қалтасынан тағы да, соңғы күні 507 теңге 85 тиын салды. Вариациялық маржа, яғни фьючерстің сатып алынған және қазіргі нарықтық бағасының айырмасын біз вариациялық маржа, түрленбелі маржа графасынан көре аламыз. Мұнда түрленбелі маржа графасы бізде 4-ші графа болып көрсетілген мұнда. Көрсеңіздер, ол міне 8-ші шілдеде 327 теңгеге тең, одан кейін 11-ші шілде счетта минус, яғни счетта ақша жетпейді. Сондықтан ол минус 57 теңгеге, 57 теңге 21 тиын мында минуспен жабылады. Счетта пока ақша бар, 636 теңгемен жабылып тұр. Және де 13-ші шілдеге келгенде бізде қайтадан минусқа келеміз. Вариациялық маржа, түрленбелі маржа. Сонымен мында маржин колл 387 теңгені құрап тұр. Яғни жоғарыда айтқанымдай, брокер сізден осы сәтте маржин колды жабуды талап етеді, яғни маржин колдың сомасын айтады. Сіз осы соманы шотыңызға салуыңыз керек, немесе кішкене жоғары, болашақта маржин колды болдырмау үшін сәл көбірек салсаңыз болады. Сонымен экспирация күнінде жақындап өтеді. Экспирация күнінде фьючерстің бағасы 12771 теңге 18 тиын. Көріп отырғанымыздай, бірінші инвестордың үміті ақталмады. Яғни ол қысқа позиция неліктен ашты? Ол ойлады, қазір 11825 теңге бұл акция құны үшін тым жоғары, ол болашақта төмендейді. Төмендеген жағдайда мен оны төмен бағамен қайтадан сатып алып, өзім позициямды жабамын. Сол кезде мен кіріс аламын деп. Алайда ол кісінің болжамы дәл келген жоқ. Сондықтан бұл жерде фьючерстік позиция өсті, керісінше, яғни бірінші инвестордың шығыны 1590 теңгені және жаңағы кепілдік соманың айырмашылығымен вариациялық маржаның айырмашылығы және нарықтық бағаның айырмашылығына байланысты осындай шығын алды. Қарапайым тілмен айтқанда, мысалы 11825 теңге аламыз, 13415 теңге экспирация күнінің бағасын. Егер де мысалға бұл инвестор экспирация күнін күтпей, мысалға 12-ші шілдеде немесе сол 11-ші шілдеде жапқан кезде, онда бұл кезде ол кісінің позициясы кіріспен жабылар еді. Яғни мында сіздерде таңдау бар. Сіз экспирация күнін күтесіз, немесе өзіңіз кері позиция жасау арқылы позицияңызды жабасыз. Қазір енді екінші инвестордың жағдайын талқылайық. Екінші инвестор ұзын позиция ашқан инвестордың шотын қарайық.
Бұл кісі де дәл солай 8-ші шілдеде 11.825 теңгеден сатып алынған. Өзіңіз көріп тұрғандай бастапқы маржа, кепілдік сомасы ол. Бұл жерде де күнделікті өзгеріп тұрған себебі фьючерстік позиция құны өзгереді. Күнделікті соған байланысты бастапқы сома да өзгеріп тұр. Және түрленбелі маржа, яғни вариациялық маржаның есебі де көрсетіліп тұр. Инвестор 2-де бізде маржа ол жоқ, себебі ол кісінің болжамы дәл келіп, оның үміті ақталып, ол кісі бізден жақсы пайда алады. Яғни 21-ші шілдеде экспирация күнінде оның позициясы 12.771 теңгемен есептелініп, 1.590 теңге мөлшерінде ол кісі пайда алады. Айтып өткенімдей, бұл жерде де инвестор 2 экспирация күнін күтпей, мысалға баға жақсы болған кезде позициясын кері позиция ашу арқылы жабуға болар еді. Яғни сізде таңдау бар. Құрметті көрермен, енді біздер тәуекелдер жайлы айтып өтейік. Фьючерстер нарығында жоғары тәуекелдер бар. Ол леверидж әсерімен де байланысты. Себебі сіздер фьючерстік позицияны ашқан кезде толығымен фьючерстің позициясын төлемейсіздер. Тек кепілдік сомасын төлегендіктен сіздерде осы леверидж әсері арқылы тәуекелдер мөлшерлемесі өседі. Сондықтан неғұрлым жоғары кіріс алу болжамыңыз жоғары болса, солғұрлым шығынды алу болжамы жоғары. Яғни позициялық фьючерстарды ашқан кезде, фьючерстарыңызды ашқан кезде осы тәуекелдеріңізді ескеруіңізге және есте болуын сұраймын әрдайым. Фьючерстер нарығы әрине өте қызық нарықтардың бірі. Фьючерстер нарығы ол алыпсатарлардың нарығы, яғни акциялар сияқты тез арада акциялар сияқты сатып алып ұмытып кетуге болмайды көп жылдарға. Әрине, биржа сіздің фьючерстік позицияңызды экспирация күні жабады. Егер де ұмытып кеткен жағдайыңызда, бірақ та негізгі мағынасы фьючерстердің қысқа мерзімде пайда көруі. Иә? Сондықтан алыпсатарлық нарық болғандықтан фьючерстер нарығында мен сіздерге тәуекелдермен жұмысты жақсы жүргізуді тілеймін. Оны естен шығармауыңызды сұраймыз. Егер де осы вебинардан кейін сіздерде сұрақтар болып жатса, мына жерде тұрған телефон нөмірлерімен, емейлмен сіздер маған хабарлассаңыздар, сұрақтарыңызды қойсаңыздар болады. Және де біздің Қазақстан қор биржасының сайтында фьючерстердің нарығында кседегі фьючерстер деген брошюра бар. Сол брошюрада осы вебинардың жазбаша түрі көрсетілген, қарапайым тілмен толығымен жазылып өткен, сондықтан сол жерден оқып қайтадан таныссаңыздар болады. Назарларыңызға рахмет. Сіздермен болған Алтынай, болашақта жүздесеміз деген ойдамын. Әлі де біздер Қазақстан қор биржасы сіздерге фьючерстер жайлы тереңдетілген ақпарат білім беруге дайындалып жатыр, дайындық үстіндеміз. Болашақта соны YouTube каналымызда көрсеңіздер болады. Рахмет, сау болыңыздар.